Облыс әкім Алтай Көлгінов денсаулық сақтау саласы қызметкерлерімен кездесті. Басқосуда былтыр атқарылған жұмыстардың нәтижесі айтылып, медицинадағы бірқатар түйткілді мәселелер талқыланды. Бүгінде кейбір елді мекендердегі дәрігерлік амбулаториялардың тозығы жеткен. Өңірде 215 дәрігер тапшы. Мәселе қалай шешілмек? Арна тілшісі Гүлден Айыпова тарқатады. Үш жылда өңірде өлім көрсеткіші 3,18%-ға төмендеді. Ана мен бала өлімі едәуір азайды. Бұл сөзсіз шипагер дәрігерлер мен медицин саласын мемлекеттік қолдаудың шарапаты. Емдеу мекемелерінің материалдық техникалық басын нығайтуға бағытталған жұмыстардың нәтижесі. Бас ауырып балтыры сыздағандар ақ халатты абзал жанның көмегіне жүгінеді. Сондықтан табысы төмен дәрігерлердің жалақысы тағы 30%-ға өседі. Осы бюджет саласындағы, соның ішіндегі медицина саласының қызметкерлеріне жалақыны бірнеше рет көтерді осы бір-екі жылдың ішінде. Жылдың басынан да бастап көтерілді. Енді осы алдағы уақытта бірінші маусымнан бастап төменгі жалақы алатын осы дәрігерлеріміз, сосын әсіресе алыстағы елді мекендерде, аудандарда медициналық қызметкерлер қосымша тағы да жалақысына қаражат берілетін болады. Яғни айлық көтеріледі. Ол да жақсы жағдай. Сала басшысы Нұрданат Беркінғалидің айтуынша, өңірде денсаулық сақтау саласын цифрландыру аясында атқарылып жатқан шаруа көп. 121 есепті құжат электронды түрде қол жетімді. Сандық жүйеге көшкен емдеу мекемелері қағаз бастылықтан толғарылған. Бұдан бөлек әр батыс қазақстандықтың электронды денсаулық төлік құжаты бар. 28 мыңнан астам адам дәрігерге мобильді қосымша арқылы жазылады. Ал кадр жетіспеушілігі саланың ең өткір мәселелерінің бірі. Өңірде 215 маман тапшы. Мәселені оңтайлы шешу үшін өңірде 2 жылдан бері облыстық әкімдіктен шәкіртақы бөлінеді. Дипломмен ауылға бағдарламасы бар. Жас мамандарды көптеп тарту үшін жергілікті дәрігерлер көрші облыстарға жәрмеңкелерге қатысуда. За 3 года в область прибыло 247 молодых специалистов. Соңғы 3 жылда өңірге келген 247 жас маман еңбекке араласты. Олардың бірқатары сіздердің араларыңда отыр. Аудан ауылға барып жұмысқа тұрғандар бар. Олардың дені тұрғынымен қамтылып, көтерме жәрдемақы алды. Алдағы уақытта облыс орталығындағы білікті мамандарды ауылдарға жібереміз. Дәрігерлердің алыс жақын шетелдерде шеберліктерін шыңдауға да қолдау көрсетіледі. Емханалардағы жүктемені азайту да күн тәртібінен түспейді. Жыл соңына дейін нөмірі 7-ші емхана қайта пайдалануға берілмек. Қазір нөмірі 6-ші емхананың қызметіне тұрғындардан шағым көп. Электронды кезек жүйесі енгізілгелі жұмыс реттелді. Ауысымына 250 адамды қабылдауға лайықталған емханада 66 мың емделуші тіркелген. Тұрғындардың шағын аудандарға дәрігерлік амбулаториялар салынса деген тілегі бар. Где новые здания строятся, новые микрорайоны. Қазір тұңғыш президенттің тапсырмасына сәйкес жаңадан бой көтеріп жатқан тұрғын үйлердің бірінші қабатынан дәрігерлік амбулатория, балабақша ашу жоспарда бар. Сіздің емхана облыс орталығындағы соңғы салынған заманауи мекеме. Сондықтан мейлінше сапалы қызмет көрсетуге күш салуларыңыз керек. Сондай ақ еңбекке уақытша жарамсыздық немесе 86 үлгісіндегі денсаулық парағын саудалау сынды деректер белең алды. Мұндай мәселелер енді ақжайық адалдық алаңы жобасы шеңберінде қатаң бақыланбақ. Предоставлял эти формы. Жақында медициналық анықтаманы ғаламтор арқылы заңсыз сатқан алаяқ ұсталды. Мұндай әрекетке жол бергендер жазаланады. Анықтама алғысы келгендер тиісті тексеруден өтуі тиіс. Бұған сандық жүйеге көшу оң ықпал етеді деп сенемін. Сондай ақ агенттік ақжайық адалдық алаңы жобасы аясында денсаулық саласын бақылауды күшейтеді. Ауылдағы ғайынға тиісті ем-дом көрсететін кейбір емдеу ғимараттары әбден ескірген. Бұл сала қызметкерлерін алаңдатқан тағы бір жайт. Өңір басшысының айтуынша, мәселе ауыл ел бесігі жобасы негізінде шешімін таппақ. На улучшение инфраструктуры сельских населенных. Бұл елді мекендердің ажарын айшықтап, көркін келістетуге бағытталған бастама жобасында 1 миллиард 200 миллион теңге мақұлданды. Бұл жұмыстарды ірі ауылдардан бастаймыз. Проект проводится мониторинг. Жоба аясында қазір елді мекендерге мониторинг жүргізілуде. Ауыл халқының саны, кәсіпкерлік нысандары, жұмыс орындары барлығы есепке алынады. Егер бос ғимараттар болса, инвесторлар есебінен жөндеуден өткізіліп, жабдықталады. Былтыр мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында облыстық ауруханаға магниттік резонанстық томография орнатылды. Шыңғырлау ауданындағы Лубенка ауылында дәрігерлік амбулатория тұрғызылды. Биыл инвесторлар есебінен тағы 2 жоба іске аспақ. Облыс орталығында жаңа кардиологиялық орталық салу, ангиограф қондырғысын алу жоспарда. Принцип концептуальное решение по нему принято. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 160 адамға лайықталған кардиологиялық орталық салу жұмыстары толық шешілді. Сәулелі ультрадыбыстық зерттеу қондырғысын алуда көзделіп отыр.
Бұл диспансерлік есептегі адамдарды тегін дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету жүйесіне өзгеріс енгізілді. Емханаларда арнайы дәріхана дүңгіршегі ашылды. Бұл дәрі-дәрмектің кімге қалай беріліп жатырған бақылауға мүмкіндік бермек. Бұдан бөлек қызылшаға қарсы екпе-егу жұмыстары жалғасуда. Өйткені өңірде қызылша дертіне шалдыққан науқастар саны 41-ге жеткен. Қазір науқастар ақ желеңділердің бақылауында. Айта кетейік, бұл 18 емдеу мекемесі күрделі жөндеуден өтеді. Науқастарға алғашқы көмек көрсететін медициналық-санитарлық көмекті қол жетімді етуге де басымдық берілмек. Ескірген ғимараттарымызды жаңалау, кадрдың жетіспеушілігі мәселесі және материалдық-техникалық қамтамасыз ету осы алдымызда тұрған өзекті мәселелер. Олардың мәселесін кезең-кезеңмен біз шешетін боламыз. Мемлекеттің жағдайы бар оған. Сонымен бірге ең басты мәселе сапамызды көтеру, медициналық қызметтің сапасын көтеру ол ортақ міндетіміз. Соның ішінде жаңағы біріншіден дәрігерлердің біліктілігін арттыру. Соған қазір бүгінгі талқылаудың қорытындысы бойынша біз жоспарымызға тағы да өзгерістер енгізіп, сіздердің көтерген мәселелеріңіз бәрін жоспарға бекітіп, соны орындайтын боламыз. Гүлжан Аюпова, Ербол Мұндығалиев, Айдос Кесимов, Ақжайық арнасы.